мен өзім де осы келгелі бері барлық ауылдық округтердің тұрғындарымен осы жерде кездесудің барлығында бірінші пікірім, бірінші сөзім осы қоғамдағы жағдайға, қоғамдағы азаматтардың, болмаса белсенділердің осыған өздерінің үлесін қосу жөнінде, осы қоғам өзгермейінше ештеңе өзгермейді жөнінде көбірек айтып жатырмыз. Өйткені көп жерде мынау мысалға да келтіреміз, мысалы көршісінің өзі болмаса басқа да жаңа азаматтардың дұрыс жаңа көшедегі дұрыс жүрмеуіне байланысты, мысалы дұрыс тәртіп бұзып жатқан жағдайда, мысалы элементарный мусор тастап жатқанның өзінде де қоғамның қатысы бар әрбір азаматтың, сондықтан оны тиісті шара қолдануымыз керек, 102-ге звондау керек, болмаса тиісті сондай жұмысты жүргізу керек деп барынша біз түсіндіріп айтып жатырмыз. Қазір соңғы кезде енді өздеріңіз білесіз, аймақ басшысы да оны жиында да барлық жерде соны көбірек айтып жатыр. Айтқандай, шынында сол қоғамдағы азаматтардың белсенділігін арттыруымыз керек, осы уақытта жұмыс жасаймыз алдағы уақытта. Жаңағы универсамдағы жағдайды мен өзім барып, өзім лично көрдім өткенде. Қазір біздің қалалық ішкі істер органымен өткенде өзіміз тікелей оған байланысты келісім не жасайтынымызды, қандай жоспарымыз бар, соны ақылдастық. Бұл жерге байланысты қазір тәртіпке келтіреміз. Ана жердегі гараждары бар, басқасы бар, олардың бәрін алдырамыз. Мынандай енді жаңағындай келеңсіз жерлердің барлығына өзіміз бақылау қоямыз.